Бен Көкенің өлімі Питер Паркер үшін орны толмас қайғы болды. Дәл осы сәттен бастап ол бұрынғы өмірмен қоштасты. Біз білетін бірде-бір супер қаһарман ауыртпалықсыз, күйреусіз, жоғалтусыз қаһарманға айналған жоқ. Бұл кездейсоқ ұқсастық емес, бұл драматургияның ішкі заңы. Сценаристикада бұл сәт киттің іші деп аталады. Бұл ұғым мифологиядан шыққан, кейін оны Джозеф Кэмпбелл жүйелеген екен. Мағынасы қарапайым. Қаһарман ескі өмір үшін өледі, яғни киттің ішінде кейіпкер символдық түрде ғана өлді. Мұндағы кит нақты жануар емес, ол архетип. Осы архетиптің ең көне үлгілерінің бірі Жүніс пайғамбардың оқиғасы. Тағдырынан қашқан Жүністі кит жұтып қояды. Оның ішінде ол әрекет ету мүмкіндігінен, таңдау еркіндігіне айырылады және сыртқы әлемнен байланыс үзеді. Дәл осы жерде Жүніс өз болмысын түсініп, миссиясын қабылдауға дайын күйге жетеді. Сондықтан кит жаза емес, кит ол өтпелі кезең екенін түсіну маңызды. Осы тәжірибені Питер Паркер бастан кешті. Брюс Уэйн өз өңгірінде болса, Пола Трейдес шөл далада, ал Аанг халқының жойылған түсінген сәтте дәл осындай символдық өлімнен өтті. Егер де киттің іші болмаса, қаһарман жалған көрінеді. Өйткені ол қиыншылықтан өтпеген, еңсермеген, ескі өмірмен қоштаспаған. Нағыз қаһарман китті жеңіп шықпайды. Ол тек өзінен қашуды қояды. Сол себепті біз бұл оқиғаларға сенеміз.